Я жастар таусылмас күш пен сарқылмас қайраттың көзі. Батыс Қазақстанда ұлық мереке тәуелсіздік күні қарсаңында дәстүрлі жыл үздігі 2019 жастар сыйлығы өз иелерін тапты. Елдің әлеуметтік саяси өмір мен қоғамдағы қым-қуат тірлікке белсене араласқан көшбасшылар, әр саланың майталмандары 12 аталым бойынша марапатталды. Берік Әбілқасовтың өздігін фабрикасы бар. 30 жастағы жігіт 4 жыл бұрын төл кәсібін ашқан. Арнайы киімдермен мектеп формасын тігеді. Қарамағанда жұмыс істейтін 30 адамның 80% мүмкіндігі шектеулі жандар. Жалпы биыл жас кәсіпкер жобасы бойынша 1000 жас оқу курсынан өтіп 500 грант берілген. Моя цель вообще является... Мақсатым жұмысшы санын көбейту. Жұмыс сұрап келетін адамдар да көп. Ол үшін тапсырыста тоқтамау керек. Дайын өнімдерді еліміздің 16 қаласына жіберіп отырамыз. Өңірде 132 мыңнан астам жас бар. Бұл облыс халқының 20%. Салтанат шараға қатысқан әр адам өз ісінің білгірі, ортасының гүлі, мақтаны мен мерейі. Жастар сыйлығы биыл 11 рет беріліп отыр. Үздіктер 12 аталым бойынша топ жарды. Әрбірі ізгі бастамаға ұйытқы болған. Дені аудан ауыл жастары. Көп балалы бір анаға газет оқырмандарымен бірлесіп, бір жан баспана алып бердік. Екі бірдей жанұяға көгілдір отын қосуға көмектескендей болдық. Біздің міндет енді ұсыныс көтеру газет бетінен, содан кейін жанашырлар табылып, сондай жанұяларға қуаныш бар деген. Менің ойыншығым қалам мен дәптер болды десе де болады. Содан арманым да мұғалім болды. Мұғалімдіктің ішіндегі ең қызығы физика пәнінің мұғалімі деп есептеймін. Өйткені біздерде зертханалық жұмыс та, практикалық жұмыс және дәріс сабақ, яғни ешбір оқушы да мұғалімде іші піспайды деп ойлаймын. Биыл жастар саясатын іске асыруға 3 миллиард теңге бөлінген. Бұл қаржы жұмыспен қамту, білім алу, бос уақытты тиімді ұйымдастыруға жұмсалыпты. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, ұлттық арна, Батыс Қазақстан облысынан.